Назарларыңызды жаңалықтар студияда Жамбыл Зинулла. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты Түркістан облысында Наурыз мерекесі тойланбайды. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов мәлімдеді. Оның айтуынша соңғы тәулікте облыста 12 адам коронавирус жұқтырған, ал вирустық пневмониямен тағы 5 адам ауруханаға түсіпті. Оның үстінен Наурыз мерекесіне орай Түркістанға өзге өңірлерден тек пойыз, ұшақ және автобуспен 11 мыңнан астам адам келетті болжанып отыр. Айта кетейік, бұған дейін облыс орталығында бірнеше мәдени іс-шара өткізіледі деп жоспарланған еді. Облыстың бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысына сәйкес, Наурыздың 19 мен 23 аралығында өңірлердегі аудан қалаларда карантиндік талаптарды сақтай отырып, жиыны 50 адамнан аспайтын шағын шаралар ғана өтеді. 31 наурызда Түркістанда түркілтілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің бейресми саммиті өтеді, өзіңіз білесіз. Саммитке түркілтілдес мемлекеттердің барлық басшылары және осы ұйымның бақылаушысы болып табылатын Венгрияның премьер-министрі қатысады. Осыған орай саммиттің ойдағыдай өту үшін коронавирус індетін алдын алу мақсатында 19-23 наурыз аралығында Түркістан қаласында Наурыз мерекесіне арналған шаралар өткізілмейді. Ал елордада Наурыз мерекесін тойлауға рұқсат, бірақ адамдардың топтасуына жол берілмейді. Бұл жөнінде қалалық ішкі саясат басқармасының басшысы Дәурен Бабамұратов мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір қаладағы эпидахуал күрделі, сондықтан әкімдік тарапы биыл концерттік бағдарламаларды шектеп, қайырымдылық шараларға басымдық бермек. Яғни алдағы демалыстарда мұқтаж жандарға азық-түлік таратылады. Оған бюджет қаржы жұмсалмайды, деді Бабамұратов. Яғни демеушілер көмектеседі, ал оны таратумен ерікті айналысады. Бұған қоса қазір қала көшелері безендіріліп, киіз үйлер құрылып жатыр. Бұл мерекелік атмосфера қалыптастырып, адамдарға жақсы әсер сыйлайды, деді жауапты тұлға. Ал карантиндік талаптардың сақталуын полиция қатаң қадағалайды. ПТР-тест анықтамасы жоқ отандастарымызды елге кіргізбеу керек. Туроператорлар қауымдастығы осындай бастама көтерді. Олар Мысырға, Біріккен Араб Әмірліктеріне, Мальдив аралдарына, Түркия мен Шри-Ланкаға демалуға кеткен туристерден елге қайтарда ПТР-тест анықтамасын талап ету керек дейді. Ал әлгінде анықтамасы болмаса ұшаққа отырғызбау керек. Әзірге құзырлы орган өкілдері бұл мәселеге қатысты пікір білдірмеді. Туроператорлар соңғы уақытта елге ПТР-тест анықтамасы жоқ туристер жиі келетін болды дейді. Олар мұндай сынаманы Қазақстанда жасата салғанды жөн көреді, өйткені біздің елде ондай тестті отандастарымыз тегін тапсыра алады. Шетелге барып, демалып келген отандастарымыз ПТР-тесті Қазақстанға келіп тегін тапсыра алады. Үкімет мұны әу бастан сынамадан өтіп үлгермей қалған қазақстандықтар үшін жасаған еді. Бірақ туристер мұны түсінбейді. Олар шығын шығармау үшін тесті елге келген соң тапсырып жатыр. Бұл дұрыс емес. Егер арасында індет жұқтырғандар болса, үлкен қауіп төндіреді. Сондықтан шетелден қайтарда ПТР-тест анықтамасы жоқ туристерді ұшаққа мүлдем отырғызбау керек. Коронавирустың жаңа штамдары қатерге айналды. Қазір жаңа мутация Еуропаны шыр айналдырып тұр. Польша мен Францияда британдық штамның үлесі 50%-ден асып кеткен. Ауруханаларда орын жоқ, билік шектеу шараларын күшейтті. Латын Америкасында да жағдай оңып тұрған жоқ. Мәселен, Бразилияның Сан-Паулу қаласында жансақтау бөлімінде науқас жатқызатын орын аз. Алайда билік карантинді күшейтпейміз дейді. Оған не себеп, әріптесім Жұлдыз Атагелдиевадан білейік. Еуропада коронавирустың үшінші толқынына байланысты жалпы ұлттық локдаун енгізген елдердің бірі Польша. Мамандар жағдай қиын екенін айтады. Өйткені қазір вирус жұқтыру деректерінің жартысынан астамы британдық штамға байланысты. Билік экономикаға кер әсерін азайту үшін эпидемиологиялық ахуал өршіп тұрған өңірлерде ғана карантин енгізіп көрген. Алайда өкінішке қарай бұл шара тиімділігін көрсете алмады. Мәселен, кеше тәуліктік өсім 25 мыңнан асып кетті. Бұл соңғы 4 айдағы ең үлкен көрсеткіш. Сондықтан екі күннен кейін елде жалпыұлттық локдаун күшіне енеді. 20 наурыздан бастап бүкіл ел бойынша сауда орталықтары, кинотеатрлар, мұражайлар мен ойын сауық орындары жабылады. Сондай-ақ бассейндер, сауналар мен спорттық нысандар да жұмыс істемейді. Өкінішке қарай, шектеу шаралары балаларға да әсер етеді. 1-3 сынып оқушылары қайтадан қашықтан оқитын болады.
Еуропада шектеу шараларын күшейтіп жатқан тағы бір ел Франция. Әсіресе Париждегі жағдай күрделі. Сондықтан астаналық аймақта карантин күшейтіледі. Қай орындардың жабылып, қайсының қызметі шектелетіні туралы бүгін жариялануға тиіс. Сарапшылар бәріне вирустың мутациялары себеп дейді. Мұнда қазір тіркеліп жатқан науқастардың 3-2-сі британдық штам жұқтырып жатыр. Соңғы тәулікте 38 мыңнан аса жаңа оқиға расталды. Сондықтан жергілікті ауруханаларда орын тапшы. Parce que vous avez vu, le taux d'incidence est supérieur à 400. Жағдай бақылаудан шығып кетті. Вирус жұқтыру деңгейі жоғары. 100 мың тұрғынға шаққанда 400-ден асады. Бұл індеттің екінші толқыны кезінде тіркелген көрсеткіштерге жақын. Ауруханалардың жұмысы ауырды. Жан сақтау бөлімдерінде орындар жетіспей жатыр. Карантинді күшейтіп жатқан тек Еуропа елдері ғана емес. Мәселен, Латын Америкасындағы Перуде 10 күннен кейін басталатын Пасха апталығы кезінде қаттаң локдаун енгізіледі. Бұл күндері тұрғындардың жүріс-тұрысы шектеледі. Олар тек дүкенге не дәрханаға бару үшін ғана тысқа шыға алады. Соның өзінде бұған бір отбасынан тек бір адамға ғана рұқсат беріледі. Қалааралық автобустар қатынамайды. Президент елде коронавирустың үшінші толқыны басталғанын айтып отыр. Негізі осы Перумен көршілес Бразилияда да ахуал күрделі. Мұнда соңғы тәулікте 1 мың емес, 2 мың емес, бірден 90 мың науқас тіркелді. Бірақ билік карантинді қатаңдату туралы әзірге ештеңе айтқан жоқ. Негізі тақауда президент штаттардың басшылығына шектеу шараларын күшейтпеуге кеңес берді. Негізі сарапшылар әуелден-ақ президент вирустың қаупін жете бағаламайтынын айтып келеді. Алайда былтыр індетпен ауырып шыққан мемлекет басшысы алған бетінен қайтар емес. Жұлдыз Атагелдиева, Искандер Сергалиев, Хабар 24. Арменияда кезектен тыс парламенттік сайлау өтет. Бұл туралы ел премьер-министрі Никол Пашинян өзінің Твиттердегі парақшасында жазды. Сайлау маусымның 20-сынан жоспарланып отыр. Үкімет басшысы Процветающая Армения оппозициялық фракциясы көш басшысымен өткен кездесуде осындай келісімге келді. Пашинянның айтуынша, мұндай шешім елдегі ахуалды қалыпқа келтірудің ең тиімді жолы. Айта кетейік, Армениядағы наразылық акциялары әлі күнге дейін жалғасып келеді. Жалпы елдегі саяси дағдарыс Армения премьер-министрінің басшылығын қызметтен босатқаннан кейін ушығып кеткен еді. Оппозиция өз жақтастарын жинап шатыр құрып, премьер-министр Никол Пашинянның отставкаға кетуін талап етті. Биыл әлем экономикасы 4,7%-ке өседі. Мұндай болжам Біріккен ұлттар ұйымының баяндамасында айтылды. Аталған құжатты әзірлегендердің айтуынша, мұндай көрсеткіш ең алдымен ақш экономикасының жылдам қалпына келе бастауымен байланысты. Дегенмен мамандар жыл соңында әлем экономикасы індет кесірінен 10 триллион доллар кірістен қағылады дейді. Елде президент тапсырмасымен 25-ші наурызда жер комиссиясы жұмысқа кірісетін болды. Шетелдіктерге жердің бір телімі де сатылмайды, жалға да берілмейді. Мемлекет басшысының халықтың көңіліне қонған салмақты саяси шешіміне орай әзірленген жер қатынастары туралы заң мәжіліс қабырғасында бүгіннен бастап талқылана бастады. Жұмыс тобының отырысында қаралған мәселелер туралы әріптесім Индира Жылқайдарова баяндайды. Терін төксе жеріне жер тілеуін береді. Елімізде ауылшаруашылығы мақсатындағы 200 миллион гектардан астам жер бар. Жер шетелдіктерге сатылмайды да, жалға да берілмейді. Елін сүйген еріне ел тілеуін береді. Президент шетелдіктерге бір телім жер берілмейтінін айтып, саяси шешім қабылдап, оны заңмен бекітуді тапсырған. Мәжіліс депутаттары міне тиісті заң жобасын талқылауға кірісті. Жер десе ел өре түрегеледі. Мәжіліс сол себепті де жиынға халықтың атынан қоғам белсенділерін шақырды. Олар көкейде жүрген келелі кесек пікірлерін жеткізді. Қазақстанда тіркелген заң тұлғаның ішінде басқа заң тұлғалар болатын болса, онда нотариус сделканы тіркелген кезде ол анықтап алу керек. Ол өте күрделі процесс болады. Бұл процесс қарапайым болдыру үшін осы заңды тұлғаның ішінде тек қана жеке тұлғалар болу керек. Және Қазақстанның азаматтары болу керек. Жер кадастры жариялы болуы керек деген қоғам белсенісі бұл жеке деректер туралы заңға қайшы емес. Себебі ауыл шаруашылығы жерлерінің 99%-дан астамы мемлекет меншігі екендігін атап айтты. Жалға алушылардың заңды тұлғалардың аты жөні ашық болғаны абзал. Мәселе әділет министрлігімен кеңесіп шешілетін болды. Жер заң бойынша Қазақстан азаматтары емес жандарға берілмейді. Демек азаматтық алу талаптары күшейтілуі керек. Әлемдік тәжірибеде бір елдің азаматтығын алу үшін адамдар ең кемі 5 жыл тұрып,
сол елдің тілімен тарихы бойынша сынақ тапсыру керек дейді қоғам белсенділері. Жақында мәжіліс спикерінің бастамасымен құрылған партия аралық кеңес тәртібі аясында жұмыс тобы отырысына парламентке енбеген партия өкілдері де қатысып талқылауға үн қосты. Осы партия аралық кеңес құрылғаннан бастап бізді міндетті түрде шақырады. Бұл өте дұрыс деп есептеймін. Атамыз қазақ бекерде бекер айтпаған. Жесір дау, жер дау деп. Бұл жер мәселесінің маңайында дау көп болады. Ауылдық елді мекендердің маңайындағы малға жайылым жерлер. Кезінде жекешелендіру болған кезде, тіпті ең соңғы үйден бастап, әрі қарай жердің бәрі бөлініп кеткен тұр. Қазір шектеу қояды. Бұл жер менікі, менің жерімде неге малыңды бағасын дегенде, сонымен қазір ауыл тұрғындары мал ұстаудан қалды. Согласно договоренностям, которые... Партия аралық кеңес құрылғаннан кейін бізді жер қатынастары шетелдіктерге жерді сатуға, жалға беруді алып тастауға қатысты заң жобасын талқылау үшін жұмыс тобының отырысына шақырып отыр. Құжатты толықтай біз қолдаймыз. Құжат ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің пайдалануына қатысты бұл ұлттық қана емес, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Жұмыс тобының мүшелері қандастардың жерлесі туралы да мәселені көтерді. Олар келесі сала тек бау-бақша, саяжайға ғана кішігірім жер алуға құқылы. Ал жерлесіні емденуге тек азаматтық алған соң ғана рұқсат. Қызу талқы барысында агроөнеркәсіптік кешенге шетелдік инвесторлар қалай жұмылдырылатынын да сұралды. Олар тек өнеркәсіптік аймақтарда қазақстандық бағбандар өсірген ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуге ғана құқылы. Сонымен қатар мәжіліс депутаттары ауыл азаматтарының сеніп тапсырған компаниялары жерді банктерге кепілдікке беріп, қарызды өтей алмай, халықты пайсыз қалдырып отырған туралы проблеманы да көтерді. Какие принимаете меры? Банктерге кепілдікке алынған жерлерге қатысты қандай шаралар қабылдап жатырсыздар? Қолданыстағы заңда осы жерлерді иелеріне қайтаруға қатысты механизм бар ма? В действующем земельном кодексе... Қолданыстағы заңда жайылымдық жерлерді мемлекеттің қажеттіліктеріне әкімдіктері ала алатындығы туралы норма бар. Егер әкімдік белсенді болса, сотқа беріп, жер кодексіне сүйене отырып, банктен жерді алып қоя алады. Ал банктер біз кредит бердік, ақшаны кім қайтарады деуі мүмкін. Әкімдік оларға ол шығындар сіздер ескерілген деп жауап қатуы керек. Бұл мәселелер жер комиссиясы аясында кеңінен қаралады. Айта кетейік, елімізде 2016 жылдан шетелдіктерге жерді сатып, жалға беруге тыйым салынған. Мораторий жыл соңында күшін жояды. Ал оған дейін президент тапсырмасымен әзірленген тиісті заң қабылданатыны сөзсіз. Яғни жердің бөтен ешкімге берілмейтіні заңмен бекітілмек. Индира Жылқайдарова, хабар 24. Өзге де жаңалықтарға. Байқоңырда кәсіпкерлерді қолдаудың түрлі тетіктері енгізіліп жатыр, бірақ қосымша құн салығының жоғары болуы қазақстандық бизнес өкілдеріне ауыр тиеді. Өйткені Жұлдызды қалашықтағы барлық кәсіпкерлер Ресейдің салық органдарында заңды тұлға ретінде тіркелген. Ал Қазақстан азаматтары шетелдік резидент ретінде саналғандықтан әкелген тауарларына ұлғайтылған салық төлейді. Байқоңыр Еуразиялық экономикалық одақ және кедендік одақ аясына кіргенімен ғарыш айлағында құқықтық мәселелер тек үкімет аралық комиссия шеңберінде қаралады. Кәсіпкерлікке тұсау болған мәселелердің шешу жолдарын қазір қос елдің қаржы ведомстволары қарастырып жатырмыз. Бірақ әзірге нақты шешім жоқ. Байқоңырда жеке сатып алған нысаныңыз болмаса, жалға алу өте тиімсіз. Рубльге шаққасын тарифпен коммуналдық төлемдер теңгемен есептегенде қымбаттау шығады. Азық-түліктің бағасы да қалтаңды қағып түседі. Сондықтан тұтынушылардың көбісі іргедегі Ахай мен Төретамнан демалыс күндері сауда жасайды. Бұған дейін туристерге зымыран ұшу сәтін тамашалауды ұйымдастырып келген Владимир Калинин мен Самат Палуанов карантин басталғалы тез дайындалатын тағамдар жеткізумен айналысты. Шектеулер жеңілдегесін 3,5 миллион рубль жұмсап, отбасылық мейрам қана ашты. Қала әкімшілігінің теңгерімдегі нысанға күрделі жөндеу жүргізгені үшін кәсіпкер 2 жылдай жалға алу ақысынан босатылып отыр. На маске, на антисептике, на дез... Бетперде, антисептик және дезинфекциялық құралдар да қала әкімшілігі тарапынан тегін берілді. Сондай-ақ жұмысшыларға жалақы төлеу үшін субсидия қарастырылып, жұмыс орындарын сақтап қалдық. Жарты жыл жалға алу ақысын мүлде төлеген жоқпыз. Салықтан да жарты жылға босатылдық. Принято 738 заявление субъект. Кәсіпкерлерден түскен 738 өтінім бойынша 10 миллион рубльден астам субсидия төледік. Сақтық құралдармен қамтуға 1 миллион рубль жұмсалды. 50 субарендатордың төлемақысы жеңілдетілген формада қайта есептелді және төлеу мерзімі ұзартылды. Жалға алудың жылдық базалық құны бұрын шаршы метріне 250 рубль болса, қазір 150-ге түсірдік. Егер нысанды 5 жылдан артық мерзімге жалға алса, төлемақысы 20% төмендетіледі. Байқоңырдағы отандық кәсіпкерлер салықты Ресейге төлейді, бірақ оларға жеке ғимарат салуға жер бөлінбейді, құрылыс бастауға рұқсат жоқ. Бірақ бәрінен бұрын сол қосымша салық қинап тұр.
6-го заседания межправкомиссии данный вопрос. Алтыншы үкіметаралық комиссия отырысында салық кодексіне өзгертулер енгізіп, қосымша құн салығын жеңілдету жайы талқыланды. Қазір ұсыныстар екі елдің экономика министрліктерінде қаралып жатыр. Ресей Федерациясының шағын және орта бизнес корпорациясы жеңілдетілген несие беруге өтінімдер қабылдауды бастады. Қаржылай қолдау кәсіпкерлердің азаматтығына қарай бөліп жармайды. Тек Байқоңыр тұрғыны болуы тиіс. Айтпақшы, жер кіндігі Байқоңырда кәсіпкерлік көкжиегін кеңейту үшін арнайы экономикалық аймақ құру идеясы айтылған болатын. Бұл ретте қазақстандық тарап жобаның негізгі бағыттарын айқындап, үкіметаралық комиссияға ұсынуы тиіс. Бірақ бұл жоба әлі де іске аспай келе жатыр. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебай, Айтмұхаммед Байділдаев, Байқоңыр, Хабар 24. Жалғастырайық. Атырау облысында сағыша созылған құрылысшыр аяқталар емес. Жылой ауданының орталығы Құлсары қаласында салынып жатқан 200 орындық аурухана әлі күнге дейін пайдалануға берілген жоқ. Межеленген мерзім былтырғы жылдың 90 еді. Созбалаңға салынған құрылыс жұмыстарын енді мердігер биыл маусым айында аяқтаймыз дейді. Бұл Құлсары қаласында демеушілер көмегімен әлі салынып жатқан 200 орындық модульдік аурухана. Эпидемиологиялық ахуал ушыққан уақытта дәл осы медициналық нысанға қажеттілік шамадан тыс артты. Коронавирус инфекциясына шалдыққан науқастарға арналып салынатын аурухана жоба бойынша ең озық медициналық технологияға негізделген. Мұнда қондырғылардан өзге оттегі станциясы да қарастырылыпты. Бірақ жылылықтар күткен жаңа аурухананың құрылысы әлі күнге дейін аяқталмай отыр. 200 орындық стационарлық аурухана ол қазіргі таңда осы пандемия байланысты тез бітіруге жатады. Осы жылдың аяғына дейін бітіреміз деп жалпы жоспарлап отырмыз. Ол былайша айтқанда жеңіл металл конструкциямен модульный типтегі тез құрастырмалы түрде жасалатын болады. Осы қазіргі таңда құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Екі ауыспалы кезеңмен күндіз де түнгі мезгілде де құрылыс жұмысы жалғасты. Жылдың аяғына дейін жалпы аяқталады деген жоспарымыз бар. Жауаптылардың өткен жылы берген сұхбатына сүйенсек, құрылыс жұмыстары 90 айында бітуі керек еді. Алайда құру уәденің арты созбалаңға салынып, тіпті бітіреміз деген уақыттан 3-4 ай асып кетті. Бұл келеңсіздікке қажетті жабдықтардың уақытылы жеткізілмеуі себеп болған көрінеді. Елімізде орын алған пандемияға байланысты қойылған шектеулерге байланысты қажетті құрал жабдықтар шетелден келуіне байланысты құрылыс жұмыстар кешігіп қалды. Ендігі таңда мердігер мекемелермен келіссөздер жүргізіп, қосымша келісімшарт жасақталып, құрылыс жұмыстарын нақты осы ағымдағы жылдың, яғни 2021 жылдың 1-6 жылдығына дейін толықтай аяқтау жоспарлап отырмыз. 200 орындық инфекциялық аурухананың жанынан дәл осы мердігер мекеме 75 орынға шақталған тағы бір медициналық нысанның құрылысын жүргізіп жатыр. Ал бұл аурухана межелі уақытында аяқталады дейді құрылысшылар. Асланбек Шығыр, Демілан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметтуллин, Хабар 24, Атырау облысы. 1,5 мың тұрғыны бар 40 құдық ауылы ауыз судан тарығып отыр. Тіршілік нәрі тәулігіне 1-2 сағат қана беріледі. Сол себепті тұрғындар тұрмыстық техникаларында уақытылы пайдалана алмай келеді. Ауыл шетіндегі 60 шақты отбасы тіршілік нәрін көшедегі жалғыз галонкадан тасып шет. Су берілгенде бұл жерде ұзын сонар кезек болады екен. Мұндай жағдай әсіресе егде жастағылар мен Анар Сәрсенбаева сияқты көп балалы аналарға ауыр тиіп отыр. Жас семьялар, жастар жұмыс істесін дейді. Ал мысалы мен су үшін үйде отырмын. Мен бала үшін отырған жоқпын, су үшін үйде отырамын. Өйткені су 2 сағат қанағат алып үлгеруіміз керек. Стиральный машинамызды қосып, кәдімгідей кір жуып, 4 баланың кірін қолмен жуып бізге үлкен проблема. Стиральный машинаға салып, современный өмір сүргіміз келеді. Стиральный машинамыз қазір былай айтқан кезде шкаф ретінде сондай зат салып қойғанға соған қолданамыз. Жергілікті халықтың осылай күн кешіп келе жатқанына 30 жылдан асқан. Ауыз судың тұрақты түрде берілмеуі әбден жанымызға батты дейді жұртшылық. Мұғалімдер ертеңде сағат 7-ден сағат 10-ға шейін олар алып алу керек, 12-ге шейін. 12-ден кейін біз суды өшіреді, қалған көшеге береді. Мысалы үшін енді аяқ астынан бізде той томалақ болуы мүмкін. Аяқ астынан бізде өлім деген аяқ астынан мынандай індет кезінде сонда біз жыбырлап су таба алмай қаламыз. Еще біз бір адамға 150 теңгеден төлейміз. Душ жасайын десек, туалет орнатайын десек үйде енді ол су жоқ бізде болып тұр. Елді мекенге су осы мұнарадан беріледі. Нысанды жеке кәсіпкер Мұратбек Дәуежан өз басқаруына алған.
ол ауылға тіршілік нәрін тоқтаусыз беретін болса, электр энергиясына жұмсалатын қаржы көбейетін айтады. Ал оны төлеуге ауыл тұрғындарының шамасы жете бермейді екен. Одан басқа да бірнеше мәселе бар. Бізде бір ғана насоспен істеп тұр бұл. Насос ол 5 сағат, 6 сағат жұмыс істеп, содан кейін тема алу керек бұл 3-4 сағат. Уже мен 5 сағат, 6 сағаттан артық қоса алмаймын насосты. Себебі насостың өзі 300 бірден кем деген тұрады. 24 сағат беру үшін ол насос тағы да система болу керек, резервуар болу керек, су қоймасы болу керек қой жинайтын. Көптен бергі көкейкесті проблеманы біршама ретке келтіру үшін жергілікті әкімдік өкілдері су мұнарасын қоршауға ұйытқы болған. Мемлекеттік бағдарлама аясында 4 көшенің құбырын ауыстырып, қосымша ұңғыма қаздырған. Құдық ауылына келсек, ол жерде жер асты суының қорын сараптамасы дайындалып жатыр. Сол сараптама шыққаннан кейін жобалау жұмыстары жүргізіледі. Сондықтан жаңағы халыққа кішкене сабыр сақтауға шақырамыз. Тежету мәселеге шешіп отырсамыз. Аудандағы 42 елді мекеннің барлығы орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылған. Алайда құбыр кеңестік кезеңде тартылғандықтан олардың тең жартысы жөндеу жұмыстарын қажет етіп тұр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Маңғыстау облысындағы түйеқұс фермасында құс саны 8000-ға жуықтады. Оның 60-ы африкалық түйеқұс. Мұнда тауық пен күрке тауықтан бөлек бөдене, үнді тауығы, Қытай қырғауылы секілді сирек кездесетін қанаттылар да бар. Мұнайлы ауданында ерекше жобаны жүзеге асырған ауыл тұрғыны құс еті мен жұмыртқасын сатып көл көсір табысқа кенеліп отыр. Әріптесім Талғат Исламұлының бейнесюжеті. Түйеқұс фермасының иесі Бекен Қаржыбаев есімді іскер азамат. Америкада жоғары оқу орнын аяқтаған соң елге оралып, ерекше жобаны қолға алыпты. Әкесімен бірге әлемді шарлап, экзотикалық құстардың балапандарын іздейді. Бастапқыда бөдене жұмыртқасын туған жерге жеткізумен айналысқан. Көп ұзамай кәсібі алға басып, Мұнайлы ауданында 10 гектар жерде шаруа қожалығын ашты. Идея создания фермы у нас получилась случайно. Ферма құру жоспарда жоқ болатын. Әкем бөдене жұмыртқасын жақсы көретін болған соң үй жағдайында асырап көруді ойладым. Кейін шетелге сапарымның бірінде түйеқұс жұмыртқасын сатып алдым. Қазір шүкір жылына кемі 10-нан астам жұмыртқа сатып отырмыз. Көбіне жеңсік асыретінде жергілікті дәмханалардан тапсырыс түседі. Әкелі балалы кәсіпкерлер 8000-дай құс азығына ай сайын 3 миллион теңге жұмсап, 15 тоннадай көкөніс пен жем сатып алады. Есесіне күн сайын 1000-дай тауық және бөдене жұмыртқасын дүкен базарларға жеткізіп отыр. Құс етіне де жергілікті нарықта сұраныс жоғары. Бұдан бөлек ашық күндері түйеқұс фермасына мектеп оқушылары мен мекемелер үшін ұжымдық саяхат ұйымдастырылады. Закупили 2 года назад. 2 жыл бұрын австралиялық эму түйеқұстарын сатып алғанбыз. Нәтижесінде фермаға саяхаттаушылар саны күрт көбейді. Кейін мектептерден өтініш түсе бастады. Осылайша туризмге бет бұрдық. Десек те негізгі жұмысымыз әртүрлі құс еті мен жұмыртқасын өндіру болып қала береді. Туристердің назарын алыстан тартатын құстың бірі үнді тауысы. Аз уақытта олардың балапандары да жергілікті климатқа жерсініп алған. Қазір мұндағы тауыс саны 20-ға жетіп қалды. Сондай қырғауылдың 10 түрін кездестіруге болады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Руханият мәселесіне тек ескі салт-дәстүрдің жиынтығы деп қарамау керек, ол ескінің тозығын тастап, жаңаның озығын дамыту деген сөз. Рухани даму және ұлттық дәстүрлерді сақтау тақырыбына арналған отырыста ақпарат және қоғамдық даму министрі Айда Балаева осылай деді. Наурыз мейрамы ынтымағы жарасқан халқымыз үшін қашанда бірлік пен татулық мерекесі. Мемлекет басшысы тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында көктем мерекесінің мазмұнын байыту туралы тапсырма берген. Осыған сәйкес жаңа тұжырымдама әзірленіп, соның негізінде қоғамды игі істерге жұмылдыру жоспарланып отыр. Отырысқа мемлекеттік органдар мен ғылыми шығармашылық зиялы қауым өкілдері, үкіметтік емес ұйымдардың басшылары, сарапшылар қатысты. Кезінде қара шаңырақта шаңырақ иесі дейтін ұғым болды. Осы шаңырақ иесі бүкіл ұлттық құндылықтардың бастауында тұрған секілді көрінетін, өйткені сол шаңырақтан, сол ұядан ұшып кеткен ұл да қыз да, сол шаңыраққа түскен келін де күйеу де, бұның барлығы сол қара шаңырақта бас қосып береке бірліктің ұйытқысын келтіріп отырады. Яғни қара шаңырақ кәдімгідей бір институттың рөлін атқарған. Біз осы дүниені жоғалтпауымыз керек, осыған әрдайым атсалысып жүруіміз керек. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.